Ақтөбе облысында өлген малдарда пастереллез сібір жарасы, қарасан ауруларының еш белгісі табылмады. Жуырда ветеринарлық қызмет өлекселерден осы жұқпалы ауруларға қарсы патологиялық материалдар алып, аса қауіпті жұқпалы ауруларды анықтау үшін зерттеу жасаған болатын. Алдын алу мақсатында Ырғыз және Әйтеке би аудандарында пастереллезге қарсы жаппай егу жұмыстары жүргізілді. Дегенмен сараптама жасаған мамандар малдың неден өлгенін нақты әлі анықтай алмады. Зерттеу жұмыстары жалғасуда. Жыл басынан бері екі ауданда 300-ден астам ірілі-ұсақты мал өлген. Облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының мамандары алаңдауға еш негіз жоқ, қазір малдың қырылуы тоқтады дейді. Жаңағы аурудан өлген өлді деген малдар анықталып, өлекселері арнайы инсинератор дейміз, жаңағы малдың өлексесін жоятын құрал арқылы өртеліп жойылды. Ал енді ол жаңағы ауру малдың еті сатылуы мүмкін басқа деген ондай ешқандай күмәнденетін немесе қауіптенетін негіз жоқ. Өйткені арнайы бізде органдар бар, осыны қадағалап отқан әрбір мал сою орындары бар, ол жерде де ветеринарлық дәрігер бар. Ал Қарағанды облысының Ұлытау ауданына қарасты Қаракеңгір ауылындағы малдардың өлуіне пастереллез індет себеп. Бұл туралы Ұлытау аудандық ветеринария бөлімінің басшысы Өмірсерік Рүстемов телефон арқылы мәлімдеді. Естеріңізге сала кетейік, Қаракеңгір ауылында өріске кеткен мал ауырып келіп, бірінен соң бірі қырылған еді. Аузынан көбі қағып, тұяғының арасына жара шығып тұра алмай қалған. Осы күнге дейін 24 бас мал шығын болған. Қазір жұқпалы індетке шалдыққан мал саны 236. Өлікседен алынған сынама Астана қаласындағы ұлттық референттік орталыққа жіберілген болатын. Зертхана мамандары нәтижесін шығарды. Енді ауырған малдың барлығы сойылып, еті өңдеуге жіберілмек. Референттік центрден қорытындысын алдық. Ол қорытындыда листериоз және пастереллез деген екі ауруды қойып отыр. Листериоз және пастереллез аурулар аңқұстардан келеді, кеміргіштерден келеді. Бұған енді шектеу қойылды. Осы шектеу бойынша енді өңдеуге жатады оның еттері. Соқта бұны Сәтбаев қаласына кәсіпкерлерге апарып, сол жерге өткізіп, сол жерде өңдейміз деген жұмыс жасалып отыр. Төлдердің жаппай қырылуының себебін осы салаға жауапты ауыл шаруашылығы министрлігінің өкілдерінен де сұраған болатынбыз. Ведомство мамандары үй жануарлар өлімінің қынаша қырылған ақбөкендерге еш қатысы жоқ деп сендіруде. Сараптама қорытындысы бойынша мал дәрігерлері бұл листереллез ауруы дегенді алға тартуда. Республикалық референттік зертхана тексерісінің нәтижесі бойынша малдарға листериоз инфекциясы жұққан деген қорытынды шығарылды. Індетті жұқтырған 100 бас мал оқшауланды. Олар сойылады да еті консервілік өнімдер жасауға жіберіледі. Ал қалған ауырмаған малдарға екпе жасалады. Өлген төлдің иелеріне өтемақы төленеді.